әзілшіні араласымен. Ой қалсам жоқ екен ғой, естемін де, сол кезде төрттемін де, бестемін де, баланы балалықтың тарқамаған ойыннан келуші едім кеште күнде. Сол кештің бірі еді тым аялы, ыңғайсыз күйгіш келем бұлай әлі, әкемнің түсі боп-боп сұрланыпты, көңілсіз анам солай мұңаяды. Пенде боп келгеннен соң алдамшыға, қалатын қиындықта алдамшыға, бәрі де болады ғой отбасында, ып-саяқ сылдырлап қалған сірә. Әкеміз ренжігенді сылдаматын, ағайын ел ішінде бұзғанатын, бар еді олай деуге үлкен себеп, анамды көрінгеннен қиғанатын. Қас-қабақ қалайша еңіп бәсеңсіп асып бірде, анам өлім оқитын тас күнде. Қадырғеміз өлімге ғашықпынды, ақталады нақтаdır жас мүлде. Ерегінен ойымның өткөргенмін, шешімімді өзімше дөп көргенмін, берекесін үйімнің кетірді, дәл сол кезде ақынды жек көргенмін. Көңілдегі ұмыттық бұл күздерді, жылдар өтіп, жаз өтіп, бір күз келді. Институтты бітіріп мұғалім боп, қыркүйекте ауылға бір қыз келді. Өзге ақынның біреуін ақтамайтын, мырзасын мұғалім мақтабайтын, тапсырмап қадырды бере берді, біздер жүрдік өлеңді жаттабайтын. Істеп таптық өлеңнің олжасында, мұндайлық өмірде болмасын ба. Өлеңдерін ақынның оқи-оқи, ғашық болып қалыппын 10 жасында. Дәптерінде ақынның жалғас өлең, алдаспанмен тең болып алмас денен, қарап жүрмей жайыма мен де жаздым, махаббат жайындағы алғаш өлең. Оты ойнап көзінде сызданатын, көрші бала көшеде бұзғанатын, қадырлайын ақыннан тап сол бала, 10 жастағы ақынды қызғанатын. Сәби сырым ешкімге ашылмады, өлеңімді жасырдым шашылмады. 10 жасымда басталған ұлы сөзім, 18-ге келсемде басылмады. Өзі ғашық өзгені сынайды көп, сырдашпадым анама жылайды деп. Қыдырыстап бір күні сіңлім беріп айтты маған, мырзалі ұнайды деп. Жақын әжей ақынды құрдасын деп, анам оғыр өлеңді сырласын деп, әкем марқым жұдырық түйіп кетті, жаным білес әттеңай қырдасын деп. Күн артынан мазасыз күнердас, қадыран қалыпты бірердас, газеттерден көрінген ірі ақынға біздің жақтың қыздар түгел ғашық.